Армысыз, хабар арнасында жаңалықтар, студияда Гүлназ Ауданбаева, алдымен ақпараттарға шолу жасап шығайық. Жамбыл облысының бұрынғы әкімі ұсталды, Кәрім Көкірекбаевқа қандай айып тағылды. Жетімі жылаған ел болмайық, балалар үйінің түлегіне тиісті баспана бұйырмай жүр. Есеп түзелді, екібастұз тұрғындарына артық шығындары қайтарылатын болды. Қазақстан президенті Ресейге жасаған жұмыс сапары аясында Санкт-Петербург қаласындағы мемлекеттік орыс музейіне барды. Бұл туралы ақорданың баспасөз қызметі хабарлайды. Қасым Жомарт Тоқаевқа музей экспонаттары мен сирек өнер туындылары көрсетілді. Сондай-ақ музейде Қазақстан, Армения, Беларусь, Қырғызстан, Ресей, Тәжікстан, Өзбекстан мемлекеттері басшыларының бейресми кездесуі өтті. Қастелден қорғау мемлекеттік мекемесінің директоры Кәрім Көкірекбаев пара алып жатқан жерінен ұсталды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет ақпаратты растап отыр. Көкірекбаев Базис Констракшн АНФР жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен пара алмақ болған дейді. Ол бұрын Жамбыл облысының әкімі 2018 жылдары Қазақстанның Қырғызстандағы елшісі қызметтерін атқарған. Жалғастырамыз. Қол жетпейтін пәтер Ақмола облысында балалар үйінен шыққан отбасылы азамат мемлекет тарапынан берілетін пәтерге қол жеткізе алмай жүр. Жары да ата-анадан жалғыз қалған. Үш жасар ұлы бар, жылдар бойы үйден үйге көшіп жүрген жас отбасының жағдайы мәз емес. Басар жері барар тауы қалмаған соң амалының жоқтығынан біздің редакциямызға шағымданған. Мәселенің мән-жайын тілшіміз Нұрлан Әбдікәрім зерттеп келді. Бұл Евгений Беседин 6 жасында ағасымен бірге балалар үйінде қалған. Ол жерден 2015 жыл шығады. Алайда содан бері әлеуметтік пәтерге жете алмай келеді. Үйленген жылдары әпкесінің қолында тұрған. Масылдықтан қашқан жастар бөлек шығуды ұйғарады. Бірақ әлі күнге дейін көшіп қонумен әлек. 20 000 мы за это дом платим. Біз бұл үй үшін 20 000 теңге төлейміз. Қаладағы ең арзан үй осы. Жағдайы жақсы үйлерге ай сайын 50-60 000 теңге төлеу керек. Мұнда тамыз айынан бері тұрамыз. Үй суық. Барлық жері ойылған, сырттан жел кіреді. Бала кезден тағдыр тауқыметін көріп келе жатқан жас отбасының шама шарқылары жеткенше жалдап алған пәтері осы. Бұл үйдің үлкен бөлмесі мына жерде не үшін бітеп қойды десеңіздер, еденнің асты күн өткен сайын былай ойылып барады. Иә, үй деген аты болмаса іші даладай суық, өйткені бұл бөлмелерде жылу құбырлары жұмыс істемейді. Тек жатын бөлмеде ғана жұмыс істейді, онда да көмір болған жағдайда. Ендігі мәселе үйді иесі сатуға қойған. Евгений қазір жалдамалы еңбекте. Дария ғана жастар тәжірибесімен 70 000 теңгелік жалақыға жұмыс істейді. Каждый день мечтаю, чтобы была удобная кухня. Мен күн сайын қолайлы асқанам болса деп армандаймын. Барлығы жақсы болғанын қалаймын. Өзіміздің үйіміз, өзімнің асқанам, жиһаздарым болса екен деймін. Айта кетейік, бұл отбасы әлеуметтік пәтер тізімі бойынша 13-ші кезекте, бірақ 7 жылдан бері кезек жылжымайды деп ашынады. Бұл базынан арқалап әкімдікке де бардық. Алайда қазіргі таңда дайын әлеуметтік үй жоқ дейді мамандар. Тек биыл ғана республикалық бюджет есебінен 2 үйдің құрылысы басталған. В следующем году будет введен дом в эксплуатацию. Келесі жылы бір үй пайдалануға беріледі. Арнайы санаттағы азаматтарға үйдің 9 пәтері бөлінген. Евгений 13-ші кезекте. Бізде жоспар бойынша тағы бір үй соғылып жатыр. 2024 жылы бітеді. Бірінші үйден пәтер алу белгісіз, бірақ екінші үйден пәтер алады деп 100% сеніммен айталам. Барлығы заң бойынша, кезек бойынша. Ал қала әкімінің орынбасары уақытша тұратын үй бұған дейін берілгенін айтады. Бесплатно дали большой дом, живи. Что за шалманы ты там устраивал? Осылай Евгений ол үйден тәртіпсіздік орнатып айырылған. Кейіннен аманат партиясы да жалдамалы үй береді. Бірақ онда жарық пен жылу жүйесі болмаған соң бас тартқан. Десе де мамандар бұл отбасыға кәсіпкерлер арқылы көмек ұйымдастырмақ. Мы поможем. Қазір жақсы пәтерлерді қарастырамыз. Оны тауып ай сайынғы ақысын төлеп беру үшін арнайы кәсіпкерлерді, қоғам өкілдерін тартамыз. Мәселені шешеміз, көмектесеміз. Осылай әкімдік өкілдері уақытша тұратын үй мәселесін бір ай ішінде шешіп береміз деп отыр. Ал Евгений пәтер кезегін тағы 2 жыл күтуге тура келеді. Десе де жас отбасының мәселесі шешілгенше біз бақылайтын боламыз. Нұрлан Әбдікәрім, Нұрлан Малгелдинов, Марат Әшітаев, арнайы Ақмола облысынан хабар. Ал Қарағанды маңындағы Курянск елді мекенінің тұрғындары қара күйеден көз ашпай отырмыз деп шағымданады. Өткен іргедегі кәсіпорыннан тасылатын көмір шаңы бүкіл ауылды басып қалған.
Қазір елді мекенде 2000-нан астам адам тұрып жатыр. Осыдан 6 жыл бұрын мұнда көмір байытатын жаңа кәсіпорын ашылған. Соңғы 2 жылда экология талаптары сақталмай келеді, дейді тұрғындар. Олардың шағымнан соң экология департаменті тексеріс жүргізді. Нәтижесінде бірқатар заң бұзушылықтарды анықтаған, айыппұл салған. Енді қаңтар айының басында тағы бір тексеріс жүреді. Егер де оған дейін кемшіліктер жойылмаса, кәсіпорынның жұмысын тоқтату туралы сотқа арыз түседі. Үйге сабақтан кейін алып келеді. Прям бетін міндетті түрде жуады. Бұл кезде күйе болып тұрады кәдімгідей. Ал бұнда бізде уже 2 жылдан бері ғана ушым пайда болып жатыр. Ал оның алдында ондай болмаған. Мынау жаңа касферит деген тоо касферит. Солар келгеннен бастап бізде өте қиындық масқара. Балалар ылғи ауырады. Олар осы ауаны ластамау іс-шараларын атқару керек еді. Яғни шанды басу іс-әрекеттерін атқару керек еді. Бірақ та іс жүзінде ол атқарылмаған. Сондықтан да олар әкімшілік айыппұлға тартылды. Сонымен қатар 31 желтоқсанға дейін жаңағы заңбұзушылықтарды жоюға нұсқама берілді. Екібастұз тұрғындарының электр қуатына кеткен шығынын жылу компаниясы өтеп береді. Төтенше жағдай кезінде жылытқыштар қосылып, жарыққа біраз төлем жиналып қалған, жалпы сомасы 240 миллион теңге. Екібастұз энергоның шотына аударылады. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте айтылды. Бұл негізгі мәселе ремонттық жұмыстар. Біз ремонттық жұмыстарды өздеріңіз білесіздер, күзде және жазда жасаймыз. Қазір осы қыстың маңайында да ремонттық жұмыстарды ертерек бастауға кірістік. Сол ремонттық жұмыстарға байланысты қазір кішкене қазандықтар жетіспей отыр, бірақ осы бүгінгі күннің шамасында 6 қазандық жұмыста болады. Қазір барлық үйлер мен әлеуметтік нысандар жылумен қамтылған, бірақ мәселе толық шешімін тапты деуге әлі ерте. Екі аптаға жуық жылусыз қалған көпқабатты үй тұрғындары бүлінген дүние мүліктерінің де шығынын өтеп беруді талап етеді. Бүгінде жөндеуді қажет ететін 424 пәтер анықталған. Олардың ішінен ең көп залал келген 52 баспанада күрделі жөндеу жүріп жатыр. Кеншілер қаласындағы 30 көпқабатты үйде температуралық көрсеткіш талапқа сай келмейді. Бұған жылу бекетіндегі қазандық қондырғыларының күнара істен шығуы себеп. Сыртқы температураға байланысты 5-6 қазандық жұмыс істеу керек еді, ал станцияда тек 4 қазандық іске қосулы тұр. Жалғастырамыз. Шығыс Қазақстанда таулы аймақта демалушылардың саны күн санап артып келеді. Сондықтан да өлкедегі құтқарушылар арнайы жаттығу шарасын өткізіп, экстремалды оқиғаға әзірліктерін пысықтады. Алдын ала шартты жоспар бойынша шаңғы көтергіш жұмыс істемей, бірнеше сноубордшы биіктікте тұрып қалған. Мұздап қалған азаматтарға альпинистік жабдықтар арқасында көмек көрсетілді. Құтқарушылар қатты аязда бір орында тұрып қалған кезде үсіктен сақтану амалдарында насихаттады. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері қазір тау ішінде көшкін қаупінің де күшейіп тұрғанын айтып, туристерді сақтыққа шақырып отыр. Ақпаратты алған кезде осындай ескертетін хабарламаларға немқұрайлы қарамай, таулы жерлерге барудан бас тарту қажеттігін тағы да естеріне саламыз. Жалпы осы ауа райын жағдай туралы, тағы да басқа да дауылдық ескерту туралы дәрмен қосымшасы арқылы біліп отыруға болады. Елдегі кәріздік тазарту нысандарының 90% тозған, кейбір қалада тіпті 90%-дан асады. Бұл мәселе бүгін үкімет отырысында қаралды. Әсіресе Көкшетау, Семей, Қонаев арқалықтағы кәріз тазарту жүйесінің жағдайы мәз емес. Оның үстіне қалдық судың көлемі де жыл сайын көбейіп барады екен. Оны тазарту қиынға соғуда резервуарлар шамадан тыс толып кетіп, содан лас суды өзен көлдерге ағызуға тура келеді. Енді бұл мәселені шешу үшін 2028 жылға дейін республиканың 68 қаласында кәріз тазарту құрылыстарын салу жоспарланып отыр. Сондай ақ кәріз тарифіне қатысты мәселе де айтылды. При том механизме, например, на город Астана. Астана қаласында кәріздің тарифі 10-11%-ға өсуі мүмкін. Себебі елордада тұрғын саны миллионнан асады. Тиісінше қалдық суда көп. Ал шағын қалалардың кәріздік жүйесін жаңғыртуға қаржы бюджеттен бөлінеді. Себебі тұрғыны аз шаһарларда тариф өсіру мүмкін емес. Халықтың қалтасын қағады. Бір ай ішінде әр қала бойынша бағдарлама мен жол картасы әзірленеді.
Инфрақұрым демекші, үкімет 2025 жылға дейін 52 автокөлік өткізу пунктін модернизациялауды жоспарлап отыр. Темір жолда шет қалып жатқан жоқ, бұйылдың өзінде Достық Мойынды темір жол учаскесінің екінші жолының құрылысы да басталған. Сондай қалдағы үш жылда Дарбаза Мақтарал, Бақты Аягөз, Алматы, Айналма темір жол желісі салынады. Транскаспи жүк тасымалдарын дамыту шеңберінде сауда флоты 10 жаңа проммен толығады. Мұның бәрі еліміздің транзиттік әлеуетін одан әрі арттырары сөзсіз. Air Астана әуе компаниясына қатысты әкімшілік іс сотта қаралып жатыр. Бұл туралы бүгінгі брифингте бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі хабарлады. Авиа билет бағасы бойынша тексеру нәтижесі сотқа дейін жеткен. Биыл қыркүйек айында Air Астана әуе компаниясына 3 миллион теңгеден астам айыппұл салынған болатын. Бұл әуе компаниясы осы жылы 7 рет айыппұл арқалады. Сондай-ақ Яндекс таксидің де бағаны қымбаттауына байланысты істе сотта қаралуда. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі төрағасының орынбасары Болат Самбетовтың айтуынша, қазіргі кезде компанияның қызметіне қатысты тергеу амалдары жүргізілуде. Екі тергеу ісі басталған болатын, оның біреуі тоқтатылды. Тергеу аясында сот процесі қатар жүріп жатыр. Бірінші тергеу компанияның қызметін асыра пайдалануға қатысты болса, екіншісі бағаны қолдан көтеру дерегі бойынша жүргізілуде. Бірінші дерек бойынша тергеу тоқтатылды. Бағаны көтеру бойынша сот процесі жалғасып жатыр. Астанада біз біргеміз фест атты қайырымдылық фестивалі өтті. Онда Димаш Құдайберген және басқа да Қазақстанның эстрада жұлдыздары мен мүгедектігі бар әртістер өз өнерлерін көрсетті. Музыкалық кеш балалар жылы аясында ұйымдастырылған және ерекше қажеттіліктер бар балаларды қолдауға арналған. Іс-шараға парламент сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаев та қатысты. Ол өз сөзінде балалардың әл-ауқаты, олардың интеллектуалдық, шығармашылық, рухани дамуы басым бағыт екенін атап өтті. Мемлекет басшысы маңызды бастамалар жариялады. Президентіміз ұлттық қордың қаражатынан балалардың болашағына инвестиция ретінде пайдалану бастамасын көтергенін білесіздер. Осы және өзге де шаралар өскелен ұрпақтың жарқын болашағын қамтамасыз етуге ықпалын тигізетіні сөзсіз. Елордада республикалық ақындар айтысы өтті. Еліміздің әртүрлі аймақтарынан арнайы 14 ақын келген. Өткір мәселелерді өрнектеп, қарашаның халін биіктегілерге жеткізуге тырысты. Додада оза шапқан қызылордалық ақын Мейірбек Сұлтанхан бас жүлдені иеленді. Ал жүлделі бірінші орынды түркістандық және ұлтаулық ақындар өзара бөлісті. Үшінші орын 4 бірдей ақынға бұйырып, ат терлетіп келгендердің бәріне қомақты сый сияпат табысталды. Аманат партиясының қолдауымен бұл іс-шара жалғасын табады. Айтыс еді қазақтың бой тұмары ғой. Ата бабаларымыздан келе жатқан, аманат боп келе жатқан киелі өнер жәдігер деп айтуға болады. Сондықтан да аманат партиясы осы елімізде ешбір қиындыққа қарамай, сынақтарға қарамай, осы жылдың өзінде бірқатар республикалық айтыстарды ұйымдастырған болатын. Осы жобаларды да келесі жылға жоспарлап, міндетті түрде дәстүрге айналдырамыз деген ниетіміз бар.